өңір жаңалықтары. Елбасы жолдауы жастарға қатысты түйткілді мәселелерді шешуге серпін береді. Бұл жастар саясаты мәселелер басқармасының басшысы Ролан Құспанның пікірі. Жастарға қызмет көрсету орталығында Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауын талқылау мақсатында жиын өтті. Отырысқа қатысқандар жастар жылы барлық жас буынға беріліп отырған үлкен мәртебе әрі жауап екенін айтты. Жастардың бойындағы мәселелердің барлығын бір санынға салып, зерделеп, олардың шешу жолдарын қарастырып, осы жылды пайдалана отыра, ауқымды шараларды жүзеге асырып үлгеруіміз керек біз. Себебі, не үшін мәселелер деймін, себебі жастар ол даму үстінде, енді білім алу сатысы бар, одан кейін жұмысқа тұру, жаңағыдай тұрақты жұмысқа тұру бар, отбасын құру бар, одан кейін баспаналы болу секілді өмірдің сатысында неше түрлі кедергілер, жаңа мәселелер туындайды. Осының барлығын реттейтін жаңа шараларды жүзеге асыратын мүмкіндік туып отыр.